Ұлы жорықта осы топ жеңімпаз үштікке кірсе де қарсыластардың өзі тілеулес боп келе жатқан бір команда бар болса, ол Қостанай. Неге? Өздері айтсын. Қостанай тұқымы енді жалпы алсақ, салқынға да, ыстыққа да төзімді мал ғой. Көкпарға да келеді, бәйгеге де келеді, алыс жолға да келеді мініп шығуға. Жалпы өзі Қостанай тұқымы негізі Алматыда 80 шақырымдық рекорд қойған Құрманғазы ағамыздың аты 120-да рекорд қойды. Мынау Россия жерінде де Аллаға шүкір онда да үшінші келатып, қазақтың шаты қатар келатып, соңғы үшінші ат келатқан осы Қостанай тұқымы тоже. Сонда да үш келді. Енді бұл 2012, 2013, 19 жылдары рекорд қойды Алматыда 120 шақырым болғанда. Қазір де туатып ол Қостанай тұқымын шамалы азайып кеткені болмаса, әл бар көкпарға, көпсі көкпарға іздейді Қостанай тұқымын. Бәйгеден де жолдары көрініп жатыр. Қостанай жылқысы ғылымның нәтижесі. Осы қолтума сәйгүліктерді пайда ету үшін арнайы зауыт тұрғызылып, дүниедегі сүйегі асыл тұлпарлар жиналды. Нәтижесінде ағылшын, араб аттары секілді бекзада тұқымды, бірақ тез келген климатқа бейімделгіш әмбебап түр шықты. Жабы секілді үйір құрап, далада жыл 12 ай жайыла береді. Қыста тебінге де жарайды. Мына жорықта шежіресі бар, кәдімгі жеті атасы белгілі тұлпар, бұл Қостанайдың асыл тұқымды сәйгүліктері. Басқа әлемдік реестрде қазақтың сәйгүлік ретінде ешбір жылқы тіркелмеген, тек осы Қостанай ғана. Мұның тарихы екі ғасырға кетеді. Орыс үкіметі осы даланы жаулау кезінде жазыққа шыдайтын, шөлейікке шыдайтын асыл тұқымды сәйгүлік жасағысы келеді ғой. Өйткені кенесарыны қуып жету үшін де, онымен соғысу үшін де орыстың казармасында, қорасында өмір сүретін аттар жарамай қалады мына далаға. Содан Рысагы бар, Данскойы бар, ағылшыны бар жергілікті жабыларға араластырып осы Қостанай тұқымын шығарады. Тағдырдың жазуы, Қостанай жылқысы уақыт өте өзіміздің асыл текті тұлпарымызға айналып шыға келді. 2016 жылдардан бастап Қостанай жылқы зауыты құлдырай бастады. Жергілікті малшылар бұл мемлекеттің міндеті деп қарап отырмай, ұлы шаруаға қолғабыс етейік деп жылқыларды бөлісіп-бөлісіп бағып жүр. Қостанай айғырларын басқа тұқымға салмай, үйірге бөтен нәсілді араластырмай, саф қалпында ұстауға тырысуда. Енді бұл Қостанай жылқысы әлемдік реестрде жалғыз қазақтың жылқысы тіркелген. Бұл бүкіл сынақтан өткен жылқы ғой. Жаңағы 100 шақырымды червонец деген айғыр Сарторғайдан шыққан 4 сағат 1 минутта өткен. Одан кейін бір аналық бие бір тәулікте 236 шақырымды өтіп шыққан. Енді бұндай нені жаңағы асыл тұқымды жылқылар әлі өтпеген деп ойлаймын. Өте алмайды да, оны өздеріңіз білесіздер. Бұл тек қана қысқа қашықтықта осы ағылшынға ғана есе жіберіп тұр. Бір сағаты төмен десек болады енді оны. Бірақ ағылшынды әр қазақ қалмайды үйінде ұстап, бұл Қостанай жылқысын өзіміздің әр қазақ үйінде ұстауына болады. Ешқандай кірпияздығы жоқ. Қазақ мемлекеті қолындағы алтынның қадірін кеш болмай тұрғанда түсінсін, асыл тұқымды тұлпарды сақтап қалсын деген ниетпен қостанайлықтар аталмыш сәйгүліктерін ұлы жорыққа қатыстырып отыр. Осыны Қостанай арғымақтары да аңдағандай, соңғы 4 күн алдына қара салмай құлдыраңдап